5 қыркүйек Қазақстан халқы тілдері күні мерекесі. Бұған дейін 1998 жылдың 20 қаңтарынан бастап 22 қыркүйекте атап өтілетін мереке 2017 жылғы үкімет басшысы Бақытжан Сағынтаев Қазақстан Республикасында мереке күндер тізбесін бекіту туралы қаулысымен 5 қыркүйекке ауыстырылған. Атаулы датаның өзгеру себебі ұлттың сақталуына да, жоғалуына да себеп болатын нәрсенің қуаттысы тіл деген ұлағатты сөз қалдырған. Қазақ халқының тағдыры мен тіл үшін күрескен алаш арысы, ұлт ұстазы Ахмет Байтұрсынұлының туған күнімен байланысты. Бүгін барша Қазақстанды қазақ әліпбиінің негізін салған ғалымның туған күнінде тілдер мерекесін тойлайды. Тіл достық көпірі, қарым-қатынас құралы, байлығымыз, намысымыз, арымыз, мәдениетіміз, әдебиетіміз, ұлттық қазынамыз.